Жәмәғәт транспортты газға көші Түбәнкамда транспортшылар конференциясы өзді. Бірінші салқынлар бошланды, шәһәрді үшу ұшырағы тіркелді. Тілеріні соқлау һәм үстіру мақсатынан Красный ключ мәктәбіндә туған түлкіні өзді. НТР каналында яңалықлар программасының жимға шығарылышы студияда Әлбин Вәлиева. Исәнсіз. Шәһәр автобуслары газға көшәчәк, моның өчен дәүләт тиешле ярдәм күрсәтәчәк. Түбәнкам пассажир автотранспорт предприятиесе газ мотор ягулыгында техника алыну субсидияләү программасына керде. Бу хакта бүген автотранспорт һәм юл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләрнең республика күләм конференциясендә билгеле булды. Әсғәт Әхмәтвәлиев Түбәнкама пассажирлар автотранспорт предприятиесенең ветераны. Ират 38 ел дәвамында автобус йөртүчесе булып эшләгән. Казанда туып 66 елда Түбәнкамга күчкән. Аның сүзләренә караганда ул вакытта авыр иде. Техника иске, еш ватыла, юллар юк диярлек. Еллар узу белән борсы да үзгәрде. Я пришел, обошел, посмотрел, чистота, порядок, слов нет. Ну и раньше требовали чистоту, но чувствуется нормально. Ну, те годы то того не бывает, то этого, но мест мало, машины старые, еще не полностью не получали, а потом только начали появляться. Бүгін ПТП республиканың иң алдыңғы предприятиелерінің бірсен берді 680 кіші шли. Автобус юртушесінің орташа қызмет хоқы 31 мін сом. 2015 елда Түбәнкама пассажирлар автотранспорт предприятиесі 50 елық юбилен білгіляп ұзашақ. Сохранили ту базу и ту предприятие, которое вот уже в следующем году будет 50 лет. Мы работаем, мы живем, мы двигаемся вперед и сохранили все те социальные выплаты. Тот профсоюз, который был всегда, он всегда есть, он всегда, наверное, и будет. Предприятиенең планнары шоқты. Шушы көнәрдә Дмитрий Медведев газ мотор ягулыгында техника алыны субсидиялау программасына кул куйды. Дәүләт ярдәме белән автопаркның газга күчергә планлаштыралар. Бу хакта бүген республика күләм профсоюз конференциясендә сүз барды. Являются инициаторами и по использованию газомоторного топлива. Это одно из передовых предприятий, которое шагает в ногу со временем. Түбәнкамда автотранспорт һәм юл хуҗалыгы хезмәткәрләре профсоюз оешмасының 95 елын билгеләп узалар. Конференциядә ел нәтиҗәләре һәм киләчәккә планнар билгеләнде. Не менее важно это социальный мир в этом коллективе, а вот это задача профсоюзов. Сделать так, чтобы в коллективе было все спокойно, чтобы водитель, сев за руль автобуса, чувствовал себя уверенно, спокойно, был здоровым, был, так сказать, счастлив, чтобы у него в семье было все благополучно и все хорошо. Чара дәвамында иң яхшы хезмәткәрләр, ветераннар, дипломнар һәм медальләр белән бүләкләнде. Дәвам итәбез үзе баручы көн Түбәнкам шәһәре һәм районында нинди вакыйгалар белән истә калды. Шуларның кайберләренә кыскача күзәтү алдагы материалда. Кызыл җәй ойлары күптән артта калды инде, кызның да күп өлеше узы бара. Димәк, әкренләп кыш турында уйланырга вакыт җитте. Табиблар салкыннар көчәйгән көннәрдә дөрес тукланырга, җылы киенеп йөрергә, суыкта озак тормаска киңәш итә. Чөнки бу өшүгә китерергә мөмкин. Агымдагы елда инде бер очрак теркәлгән 42 яшьлек ирод кулларын өшетеп хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Элкен яштәге ирод урлау һәм талау өчен хөкем ителгән Түбәнкам шәһәр суды 52-нче елгы кешегә карата хөкем карары чыгарган. Эш материаллары буенча шәһәрдә 4 төрле җинаят кылуда гаепләнә. Шуларның берсе азык-төлек базарында теркәлгән. Ирод берәүнең кесәсеннән 3500 сумлык акчасын урлаган, нәтиҗәдә Түбәнкамлы 3 елга иргенен мәхрүм ителгән. Полиция хезмәткәрләре янчык урлаган Түбәнкамлыны эзли. Әлеге вакыйга 8 октябрь көне булган. Химиклар проспектындагы 53 йортында урнашкан Эстетик Сити матурлык салонында билгесез ирод хатын-кызның янчыгыннан 20 000 сум акчасын урлаган. Хәзерге вакытта урлау мәддәсе буенча җинаят эше кузгатылган. Бу кеше хакында берәр мәгълүмат белсәгез, полиция хезмәтенә 02 телефоны буенча шалтыратыгыз. Татарстанда балалар бакчалары өчен түләүләр кыйммәтләнә, ата-аналар өстенә төшкән йөк уртача 13%-ка күтәрелә. Бәяләр яңа елдан соң артачак дип көтелә. Бу хакта күп төрле интернет порталлары хәбәр итә. Әйтергә кирәк, узган ел белән чагыштырганда 2014 елда ата-аналар взносы уртача 70%-ка арткан.
тілбітседі ол тілнің есі болған қолықта милетті юғала, шының үшінді туған тілін қадірлеп соқлау, өстіру оның сафлығы, моторлығы үшін күрешу, мәдениетлі зиялы хәр кішінің ізгі бұрышы. Бүгін Красный Ключ мектебінде туған тіл күні ұзды. Оның қысаларында оқушылар өз милет кейімнерін кеп мили ризықлар пішірділер. Бейремді біздің хабаршыбыз Раушания Сибатовда болып қайтты. Бүгін балаларының түшкі ошы да милли ризықлардан тұрашақ. Бүгін алар үшін менюда татар холқының қош тілі, итальян пиццасы, рус холқының олма пирогы, қыстыбай, хам өзбек лавашы. Милли ошлардан тұрған тобын әзірлеу туған тілдер бейремінің бір үліші. Ризықларының қар бірсін оқушылар өзлері ейсе біргелешіп әзірлегендер. Біз еті білен пішірге яратабыз. Біз аның білен нық дұслар, мен аны, аңа үйрендім татарша сүйлешірге, ал мені русша сүйлешірге үйренді. Біз аның білен нық яқшы дұслар. Сәхнеден де түрлі милет күйләрі яңғырай. Шырақлы түгіл Красный Ключ мектебінде рус, татар, шуаш, удмурт, башқырт, тожик милетлі балалар оқи. Бүгін алар Түбән Камыда түрлі милетлер дуслығы барлығын дәлелдеділер. Мұнда татарлар ғына түгіл, башқа милет халықларда бірге, бірден болып, дус болып отырасыз, оқисыз, өзіңіздің хүнерлеріңізді көрсетесіз. Біз маға бик тә шот, бик тә шот. Біз халық ара, милет ара айырмалықны үстірмейбіз. Біз керісін жабаларыны бір-бірсіне бір милет халқы кібік дос болып ешерге үйретеміз. Шыма көре шушы есептен ел сайын шы мақсатыны олға қойып, шушы милет ара халық ара дослық күні, туған тіл күні үкеріп барабыз. Фәнис Яруллин тіл халық көңілінің қыңғырауы. Ә қыңғырау қоғылмасың шыңламы деп яза. Бұл сабылар да өз тілдерінің қыңғырауларын ешірақ қоқсын деп тілеп қалабыз. Рушния Сибатова, Ринат Харасов, НТР Яңалықлары. Бұл отнада мұсылман халқы езге бейремлерінің бірсі болған құрбан ғайетін белгілі абызды. Қоғыда бойынша құрбан еті 3-8 үлішке бөліне. Оның бірсі туғанларыны сыйлау үшін тұтыла, екіншісі ғойледе қола, үшінші үліші мұқтажыларға торатыла. Шушы күнерде Түбән Кама Узәк Жәмиғ мәшіті векілері ұлы ештегі шәһәрдәшлерге, инвалидларға һәм ярлыларға 2 килограммлы ит үлешіп шықты. Мұның үшін махсус пакетлар үшленді. Бірнеше күн дәвамында барған шара ярдәмінде 600 кіші қолына мындай тір бөлек тапшылды. Чөнки ислам дине мұқтажларының хәлін оңлауыны оларға да берем ясауыны тәләп итә. Бүгінгі әмнәшулар, барызға доңышылар тіләп мен Альбина Вәлиева сіздің білен сау болашам, еларыз көңілі һәм файдалысын. Татарстан синоптиклар фаразлауынша иртеге 11 октябрь күні Түбән Камада болтлы хуа, яңғыр яу күтілі. Күндіз температура 8-9, түнлі 5-8 градусқа қадар жылы болашақ. Атмосфера босымы түрі көмеш бағанасының 750 мм тәшкелейді. Хуаның шауштырма шадымылға 95%. Жел күн батыштан секундына 3-5 метр тезілікті.